Украина қалалары қақтығыстан әлі бас көтерген жоқ. Үй мен үйінді астында қалып қойған қарттар мен бала шағасанында есеп жоқ. Біріккен ұлттар ұйымының ресми дерегі бойынша 100-ден астам бүлдіршін жан тапсырды. Жараланғандар 1000-ға жуық. Осы елдегі тілшіміз Аида Қыдырбай қазір босқындардың жай-күйін біліп, ақпарат беруді жалғастырып жүр. Осы аптада Қызыл Крест ұйымының еріктілері және Украина босқындарымен сұхбаттасты. Сюжетті қарайық. Украина жеріндегі әскери қақтығыстың басталғанына бір айға жуықтады. Біріккен ұлттар ұйымының мәліметі бойынша соғыстың салдарынан 100-ден астам бүлдіршін жан тапсырды. Жолда атылып өлген, жараланған үй мен үйінді астында қалған украиналықтардың санында есеп жоқ. Львов қаласында балақайлардың бос арбалары қойылған қарсылық акциясы өтті. Пентагон Ресейден Украина жеріне 1000-нан астам ракетаның тасталғанын айтады. Украина қорғаныс министрлігі 14 000-ға жуық Ресей әскерінің жойылғанын мәлімдеді. 500-ге жуық танктың күл-талқаны шыққан. Киев аспаны арқылы қаланы қатты атқылау әсіресе соңғы 3 тәулікте үдей түсті. Бейбіт өмірде өзім тұрған Лукьянск станциясы мен Подол өңіріндегі тұрғын үйлер өртке оранды. Ахмадет емханасы үнемі атқылау астында, дертті балақайларды емдеу жер астында да жалғасып жатыр. Украинаның бүгінгі күнге дейін батысы, шығыс пен солтүстік өңірлерге қарағанда тынышы, талайда ракета Ивано-Франковск пен Львов маңындағы әуежайға тап түсті. Салдарынан бүгін Украинаның барлық аумағы аумалы төкпелі заманды бастан кешіріп тұр. Әсіресе Киев, Буча, Мариуполь, Ирпен, Чернигов, Харьков, Житомир, Изюм қалалары, жалпы Луганск, Донецк, Николаев және Сумск өңіріндегі қатты ұрыс бір сағатқа да тоқтаған жоқ. Жер астында тығылып, су мен жарыққа мұқтаж жандардың саны 100 000-ға жуықтай. Бұл сымдық, біз 23-не не боларын білмедік. Таңертең маған құрбым хабарласты, артынша біз Бориспольдегі жарылыстың дүмпуін естідік. Бұл видео Испанияның Барселона қаласында түсірілген. Анна отқаруған Харьковтан Польшаға баласымен әзер қашып шыққан қасындағы босқындар Украинаның әр қаласынан. Міне біз Киев, Чернигов, Харьков, Одесса мен Луганскіден келдік. Польша, Болгария, Румыния, Венгрия, Молдова, Испания, Чехия, Италия, Украинаның миллиондаған босқындары шекараға аса жақын Европаның осы елдеріне бас сауғалауға мәжбір. 18 бен 60-қа дейінгі Украина азаматтарына елден шығуға рұқсат жоқ. Испанияның Мадрид пен Барселонасы Украинадан ағыла бастаған босқындарды халықаралық Қызыл Крест қозғалысы негізінде қабылдап, жатын үй және тамақпен қамтамасыз етуді қарқынды жалғастыруда. Аида Қыдырбай, Дмитрий Рогач, әлем бағдарламасы үшін арнайы Львов және Барселонадан.